Атыраулық әкімшілік полиция өкілдері автокөлік жүргізушілері және жолаушылармен кездесіп, олардың ұсыныс-тілектерін тыңдады. Арнайы жолда қабылдау акциясы кезінде жолдағы қозғалыс ережесі заңнамаларына енгізілген өзгертулер және толықтырулармен жете таныстырылды. Қарапайым жүргізушілер мен жолаушылардың тілектерін арнайы сауалнама арқылы анықтап, оларды болашақта қолданысқа енгізуде жоспарда бар. Сондықтан да полицейлер акцияны ең алдымен автобус парктерінен бастады. Өйткені жолаушылар тарапынан ең көп наразылық туғызатында осы қоғамдық көліктердің тәртібі. Население тұрғындар жол полициясының жұмысымен етене таныс болса деген үміттеміз. Жұртшылықтың одан хабары болуы тиіс. Сондықтан бүкіл облыс аумағындағы жүргізушілерді атсалысуға шақырып жатқан жайымыз бар. Түсінсе, жұмыс істесек, жол көлік апаттарын азайтып, жол қауіпсіздігін қамтамасыз етуге әбден болады.